уверняччиде. Республиканская медпредметная олимпиада, Ватна улустағы математика олимпиадасы призері. Васильев Семен, 2 класс, бастық уверняччиде. Республиканская медпредметная олимпиада, Ватна улустағы ағы олимпиада призері. Захарова Алиана, 2 класс, бастық уверняччиде. Республиканская медпредметная олимпиада Краилова, улустағы пластилиновая фантазия призері. Улустағы ұрғый күремет Краилова. Республиканская төрәбіт қылпыт Барғабайбыт Сақатылын олимпиадатын, онна улустағы төрәбіт тылын сүмәті Сақатылын олимпиадатын призері. Кривошапкина Надия, 2 класс, бастық уверняччиде. Республиканская